Ассалаумағалейкум, құрметті қазақстандықтар, ассалаумағалейкум қазақ тілін ақпарат тұтынушы әлем тұрғындары, әлем азаматтарымыз. Менің айтайын деп жатқан мынадай, өздеріңіз төбеде көргендей, және астында жазып болғандай, осы ақпан айының 21 күні, сенбі күні, біз Шымкент қаласында водоканалдың бастығы, су ресурстары және маркетинг жауапкершілігі шектеулі серіктестіктің басшысы Анарбек Орман мырзадан интервью алған болатынбыз. Интервью 1 сағат 40 минут болды, сондықтан біз TikTokта 2 бөліп шығарамыз, ал басқа әлеуметтік желілерді толығымен шығарамыз. Өте қызықты болды. Өйткені көрулеріңізді сұранамыз. Өйткені не ол кісі былай деді. Мен бір шетінен Анарбек Орманды өзімде осы жолы кәдімгідей сыйладым. Неге деген кезде бүгінгі күнге дейін любой сұраққа жауап беремін деген адам болмаған тұғым. Өздеріңіз білесіздер, мен анау Қазақстанның бүкіл ақшасын ұстап отырған Болекеңнен интервью алмақшы болдық. Ол кісі маған ойбай бүкіл сұрағыңды бер, мен оқып шығам, согласовать етем, менің командам қарайды, анау мынау деген мен айттым ғой кейін. Ой, сенен үйтіп алғанша Астананың жәліптеріне интервью алғаным жақсы деп. Сөз бостандығын шектеген адамнан мен интервью алмай-ақ қойдым. Негізі мен интервью берем деген кезде көбінесе өздері шақырады. Мен барып ешкімге жалынбаймын. Бірақ мен айтатыным сол, сөз бостандығы бар, мен не айтам, соны айтам. Дұрыс па? Келісті, қол алсамыз, егер көнсек істейміз. Бұл кісі соған келді. Қайтпайсыз ба? Қайтпайсыз. Өкпелемейсіз бе? Өкпелемейсіз. Сөйттікте бірінші басында водоканал жайлы неге өкіметке өткізгенге сіз қарсысыз, сол жайлы сұрақтар болды. Сұрақ керемет болды. Неге жоқ өзі? Анарбек аға, сіз енді саясатыңызды түсіндім. Мен білесіз, мемлекетке қайтарсын сіздің мекемен деген саясатта жүрген еді. Әзір келем. Ол кісі шабуылдан бастады, енді өзінің позициясын қорғап жатыр ғой. Мен мемлекеттік меншікке қайтарсын водоканалды деген позициядемін. Сіз маған шабуылдан бастадыңыз дедім. Сіз мені жаңа жоқ қылай деп алдынара шабуыл жасамасыз. Жоқ, шабуыл емес келім. Ал енді мемлекет мекеме жаман деп. Міне өздеріңіз көрдіңіздер, одан кейін қызықты сұрақ өте көп болды, өте ауыр сұрақтар болды, бірақ ол кісі мен айтамын енді еркекше жауап берді. Ондайға негізі шыдай бермейді көбісі. Сынып кететін бар, өкпелеп тұрып кететіні бар. Бірнеше интервьюіміздің шықпай қалғаны сол тұғын. Басында келісіп алып, мен перген кезде әкімдер мен айтам былайша қатындық жасады. Өйткені мен сонша энергиямды құрттым, 1 сағат бойы интервью алдым, любой сұрақ мен шығарғаныңа қарсымын, анау мынау деп ақырында өкпелеп кетіп қалғандар болған. Мінекей бұл кісі еркек оған шыдаған. Сөйтіп мен мынандай сұрақ қойдым, мысалы Анарбек аға, егер сіз жаңағы мен мемлекет қайтсын деп отырмын, сіз жеке меншікте болған жақсы, мемлекет істей алмайды, қолынан келмейді деп ол кісі айтып жатыр ғой енді. Уәжінде дұрыс қой, екі жақты. Ол кісі өз уәжін айтып жатыр. Қазақстан деді қазір шақырып шетелдік Қазақстанда барлық облыстар шетелдік компанияларға беріп жатыр, анау мынау. Содан кейін мен сұрадым, Анарбек аға, дұрыс жарайды, сізге жеке меншік өткен жақсы екен. Сіз егер жеке меншік болсаңыз, жақсы болсаңыз, әулие болсаңыз, неге шетелдіктерге барады, сізге бермей? Мысалы, сіз мықты жасайтын болсаңыз шақырмай ма? Анарбек Орман мырза, келіңізші, біздің де водоканалды игерсін деген сияқты сұрақтар қойылды. Қазір көрейік мінекей. Яғни сіз жекеге өткен жақсы деп тұрсыз ғой? Жақсы. Енді мен осы жерде қоя салайыншы сұрағым. 1 минут. Сіздікі соншалықты жақсы болса водоканал, сіз әулие болсаңыз, неге онда басқа шетелдіктерге береді, сізге бермейді қазақстандық басқа бүкіл облыстар? Ана Түркістан алдап жатыр маған. Сізге ме? Алдап жатыр. Облыста алдап жатыр Түркістан. Облыста. Нұралхан Көшербаев па? Көшербаев? Облыста алдап жатыр. Ақтөбе әкім айтып жатыр, алыңыз деп отыр маған. Бірақ мен оларға мен сұраймын ол кісіден. Сұрай беріңіз. Бекер айтып отырған жоқсыз ба? Бекер айтып отырған жоқ. Тұраңыз Нұралханнан. Ол кісі шетелдік эксперттердің басқалардың келіп сол жаңағы су ресурстар маркетинг деген мекеменің көріп, оны жақсы екен, Европада екен, мақтады дегендер болды. Сосын мен қарапайым адам сияқты сұрақ қойдым да. Анарбек аға дедім, енді сіз оларға мынандай ақша беріп сайрат қойған жоқсыз ба дедім. Жоқ дейді. Мен айттым, енді оларға мынандай точно берген жоқсыз ба деп сұрап жатырмын ғой. Сондай сұрақтар болды. Көріңіздер. Қазақстанда су ресурстары маркетинг, тобонысы маркетинг деген мекеме бар. Ол европалық стандарттың сай келеді, керек болса алда келеткен мекеме деді. Оны телефонда беремін, сөйлесіңіз.
Енді шыныңызды солар айтыңызшы, бірдеңе беріп или сөйлетіп жатсыз олар. білмеймін, сен сіз менен біресе алғыңыз келсе алғыңыз келіп тұрмыз енді маған шындық керек. Сонда мына сол мекемелердің бәрі келді да. Жоқ, мен ойлап жатырмын да, тоқтаңыз. бәлкім сатып алды ма деп те, жаңа мынаны беріп қоямын, айтшы деп. Сөйтіп айтып қаншылар емес пе олар? Жоқ, мен айналай ондай беретін адам емеспін. Негізгі соттың бірінші инстанциядағы соттың шешімі шыққан болатын, қала меншігіне деп, апелляция бірақ әлі күнге дейін болған жоқ. Өйткені сот түсінгенім экспертизаға жіберген, бұл кісі қандай инвестиция жасады, қандай ақша салды, соның және де басқа сұрақтар бәрін экспертизасын өткізіп, тексеріп, соны анықтау үшін. Сондықтан апелляция әлі созылып жатыр дейді. Анарбек мырза айтты, сол апелляция болса, сол жаңағы сот қалай шешеді, солай болады деп жатыр. Ары қарай да соттаса береді ғой, жоғарғы сотта да. Мінекей көрейік соны. Ана қойсын, пожалуйста. Енді соттың шешімі шыққан жоқ па? Сот енді қарап жатыр ғой, әділдігіне де. Апелляцияны қарап жатыр ғой әлі. Қарап жатыр ғой. Одан бөлек Анарбек Орман мырза Қызылордадағы болған жағдайды айтты. Мемлекет 70 миллионға бір бизнесменге берген екен, Қызылорданда водоканалын. Кейін жаңағы бір-бірімен келісемаған ба, өкімет қайттан одан 700 миллионға сатып алды деді. Мен сұрадым, қай кезде деп? 20 жыл бұрын болған деді. Енді ескі Қазақстанда ол ақша сындырудың системасы тұғын. Ол кезде бәлкім өкіметтің өзі заинтересованы болып 70 миллион беріп, мен оны да сұрадым толық. Бәлкім ар жағында 630 миллионды екеуі бөлген шығар, қаяқтан білесіз? Енді мүмкін, мен бұл әшейін өзім подозрением, мен утверждетпеймін оны. Сондықтан осындай сұрақ болды. Мен естейікші шамалы. Содан кейін әкімшілік қайтадан ана бизнесменнің аяғына жығылып 700 миллион теңгеге сатып алды мемлекетке. Ол қай жылы болған еді? 20 жыл алдын. Ескі Қазақстан кезі ғой, ол жақта ақша істеу керемет. Болған нәрсені айтып жатырмын сізге. Енді ол кісінің позициясы мынадай дейді, мемлекеттің қолынан келе бермейді деп. Оны да көрейік. Яғни жекеге кетіп жатқан кезде. Жекеге кетіп жатқан еді жаңа. Сіз мемлекетке өткенге қарсысыз. Оларды да. Қайсы? Жаңа өтіп жатқанда мемлекет қолынан келмей жатыр ғой. Мемлекет қайсы саланы ептеп тәртіпке келтіргенін көрсетсе, мен мемлекетті қолдайтын едім. Екінші анонста мен әлі көрсетем, ол жерде тіпті қызық сұрақтар бар. Мысалы мен қала әкімдерінің, қала әкім болып тұрған кезде пәре алдыңыз ба дегендей сұрақ келтірдім да, мен сенші дедім. Мен айттым, мен салық инспекциясында істегенмін, да, мен парақор болғам ол заманда. Кәдімгідей қыртатын. Сізші дедім, алмадыңыз ба? Неужели басқалар ертең айтпай ма, Анарбек мырза, мен сізге әкіп беруім ғой деген сияқты осындай сұрақтар қызық болды. Мен міндетті түрде көріңіздер. Бұл міне көрейік. Неужели ештеңе алмадыңыздар? Алған жоқ. Бәрі алып атты ғой айналаңызда. Енді мен сондай адаммен айтамын. Одан да бөлек сұрақтар болды. Мысалы, мен мынадай сұрақ қойдым. Қала әкімімен екеуіңіздің қатынасыңыз қандай? Бір-біріңізге жаусыздар ма деген. Одан кейін тағы да мынадай сұрақ болды. Айтпақшы, мынау қала әкімі Ғабит Сыздықбектен кім мені құтқарса, Рамада деген гостиницамды берем деген. Енді өсек қой енді. Сол рас па деген сұрақ болды. Ең соңғы сұрақ, бір өсектен қойсам бола ма? Болады. Өсектен де қорықпайсыз ба? Қорықпаймын, не өсек? Мынадай өсек жүрді Анарбек аға. Енді өсек қой, өсек болғасын мен даста берін деп айтпаймын. Біреулер айтады, Анарбек Орман мырза, мынау Ғабит Сыздықбектен кім мені құтқарып берсе, соған мына Рамада гостиницаны берем деп айтты дейді. Рас па сол? Өтірік. Болды, тема жабылды. Өтірік. Ол кісі негізінен орысша сөйлегенде акцентпен сөйлейді. Мен соны сұрадым. Сіз әдейі кәсіп етіп жатсыз ба? Или шынымен бе? Ол кісі айтты, мен расында орысшаны жақсы білемін. Жаңа крепкую воду деген сияқты жесткий акцент бар ғой, сондай мен сөйлегенін айтты. Одан бөлек тағы да басқа сұрақтар, мысалы айталық, одан кейін айттым, осы су водоканалдан тысқары сұрақ қойсақ бола ма деп. Ол кісі оған да көнді. Жақында Сіргелі руларының тайпаларының арасында жаңа Жайдақ батыр бір бөлек, аналар бір бөлек, сөйтіп рулар былай бір-бірімен айтысқан болатын. Бір рудың үлкен атаның ішінде дау шыққан болатын. Сол жайлы сұрадым. Өйткені бұл кісі, мен сөйтіп айттым, сіз осыншама жыл басқарған екенсіз. Сол кездегі ақшаның бәрін сіз жеп қойды деп жатыр. Оған не дейсіз деген сияқты. Мен қазір дословно айтпаймын, мен қазір есімде шығып тұр ғой не деген. Сондай да сұрақтар болды. Ол кісі оған да жауап берді. Негізі. Одан кейін менің анау министрлікте көтеріп жүргенімде сол тұқын. Неге сіз жер қойнауынан шыққан судың басындағы счетчикті өзіңіздің пломбы қоясыз? Ертең пломбыны ауыстырып жүрген жоқсыздар ма өздеріңіз? Кейін мына қалады. Неге сізге 220 мың куб күніге шықса, а сіз 150 кубты косқа кіргізесіз? Сол сияқты өте енді техникалық жағынан. Одан кейін болашақта суды үнемдеу технологиясы бойынша мен өз ойымды айтпаймын. Осы жерде Анарбек ағам екеуміз ойымыз бір жерден шықты. Ол кісі
айтты. Мен де дәл осы сұрақты көтеріп жүрмін, бірнеше жыл болды. Газеттерге шыққан еді бұрын, анау мынау деп. Егер ой сол болса, ой сол жерде шықты. Өйткені менің ойым тағы да сол кезде айтып өттім. Батыс Қазақстан облысында Ақжайық ауданының Тайпақ елді мекенінде техникалық су бір бөлек өткен, ауыз су бір бөлек өткен. Яғни ауыз суды үнемдеудің жолы. Мінекей сондай сияқты өте үлкен барлық ауқымды сұрақтарды қойдық. Содан кейін қызық сұрақтың бірі мынадай болды. Қала әкімдерінің ішінде, бұл кісі қала әкімі болған ғой, 2 рет болған. Қала әкімдерінің осы күнге дейін егемендік алғаннан кейін ең жақсысы кім деген? Жауабын естігілеріңіз келе ме? Жауабы міне ураган. Міне осы сияқты екінші анонста тағы да көрсетеміз. Өте қызықты, мен ойлаймын бір нағыз бәріміздің ойымыздағы жүрген сұрақтарды қойдым. Өйткені маған бұрын тұрғындар қойған, басқалар қойған. Оның үстінде жаңағы негізі басында бір 10-15 минут ол кісі өзі сөйлейді. Сондықтан шыдамдықпен бір естулеріңізді өтінемін. Сұрақ мынадан басталған болатын. Неге сіздер жаңағы өздерінің су қоймасымен суды сарқын суды тазалайтын мекеме бар ғой, соның ортасында табиғи аймақ бар, жасыл белдеу. Неге соның территориясынан сіз өзіңіз труба салып өткіздіңіз деген? Ол кісі соны айтты ғой, жаңағы неге істеді, қалай болды, заңды ма, заңсыз ба, қалай болды, не? Соның барлығы айтылып, содан басталдық та ол кісіге, өйткені мен әрқашан бірінші сұрақты жалпылама сұрақ беремін. Ол сұрақты алдын ала беріп қойған тұқым ол кісіге жіберіп, міне көріңіз, осы сұрақтан бастаймыз деп. Сондықтан өз ойын бірінші айтып алу керек. Любой интервьюлер сондай қылу керек, интервью алып жатқан адамнан. Олар толық өз ойын айтып болады, одан кейін кетеміз. Басынан бастап кесуге болмайды. Міне сондықтан өте қызықты болды. Көріңіздер, міндетті түрде жақын арада шығады. Екінші анонстан кейін үшінші болып TikTokта біз бірінші 2 бөлімнен тұрады, 50 минуттық бір бөлімін, кейін 50 минуттық екінші бөлімін шығарамыз. Сіздердің болған Бақытжан Көпбаев, сау саламат болыңыздар.